Assalamu alaikum, hürmetli joldaşlar. 2019 yılının sentyabr ayında kayta şöltülmestirilgen Bozatau rayonunda bugünkü günde birkaça jumıslar amelge asırılmakta. Hazırgı günde Bozatau rayonunda 4 aul hem 1 pasolka puharlar jiyindagı 4110 şağarakta 21571 halk jasaydı. Pandemiya şaraitinde prezidentimiz tarafından kabul etilgen parman am kararlardın sondayak Respublikalık Arnaulı Komisyanın barlık talaplarının orunlanuğun təminledik. Pandemiyanın rayonumuzga kırıp geluğunun hem tarqaluğunun aldın alı boyunca Arnaulı karar tikarında komisya düzülüp işçi topar tasdiklandı. Bugünkü künde rayonumuzda qadağalı toluq kolga alınıp pandemiyaga şalınu jardayları uşraspadı. Her bir şağaraqtı үйренулер нәтижесінде жәрдемге мұқтаж 256 шаңырақлар анықланды. Соның ішінде кем тәмилленген 190 шаңырақ болып, бұл шаңырақларда 816 пара жасайды. Сондай-ақ пандемия себебі дарамасыз қалған шаңырақлар 66 шаңырақ болып, шаңырақ азалары 283-ті құрайды. Район әкімлігі һәм райондағы 4 сектор басшылары тарапынан бұл шаңырақларда бірінші кезекте олардың тұрақлы бәндлігін тәмилеуді мақсат етіп алғанбыз. Һәм де бұл шаңырақларға қосымша азық-ауқат өнімдері, дәрі-дәрмек һәм зәрулі қожалық бұйымларын менен тәмилеуді режилестіріп алғанбыз. Районда тұрмыс шарайты ауыр болған социал жәрдемге мұқтаж 41 шаңырақ анықланды. Бұл шаңырақларда шаңырақларға 4 тігу машинасы, 10 дана нампысы мүшіп пеш, 10 дана глем, 20 шаңыраққа 1 миллионнан жәмі 20 миллион сом ақшалай жәрдем көрсетілді. Сондай-ақ 215 шаңырақта жасаусы 398 параның бәндлігі тәмилленді. Атап айтқанда, июн айында жәмі 56 шаңырақты шаңырақ қамбағалшылықтан шығарылып, бұл шаңырақларға 18 дихан қожалығын шөркілместіру үшін жер майданлары ажыратылып берілді. Һәм 33 Бұқараны тұрақлы жұмысқа жайластыру жұмыстары әмелге асырылды. Сондай-ақ әр бір шаңырақ іспілермен бағдарламасы тикарында 29 шаңыраққа 52 миллион 800 мың сом кредит ажыратып беру режилестіріп отырмыз. Осы жылдың 26 апрель күні өткен видеоселектор мәжілісінде құрметті президентіміз тарапынан алға қойылған сахауат һәм көмек ұлыма халықлық әрекетін жолға қою басламасы Бозатау районы халқы кең жәмеетшілігіміз һәм де кеңпейіл іспіленмелеріміз тарапына үлкен көтеріңкі рухта қабыл етілді. Міне осы бастама тикарында һәр бір іспілермен өз имканиятларынан келіп шығып, халықтың ауыр шараятқа һәм бүгінгі карантин дәуірінде дарамасыз қалған шаңырақларға һәр тарапымен жәрдемлер көрсету һәм жұмысқа жайластыру бойынша өздерінің ұсынысларын білдірмекте. Бүгінгі күнге сахабат һәм көмек фондына келіп түскен 46 миллион сомнан астам қаржылар кем тәмилленген һәм жәрдемге мұқтаж шаңырақларға жұмсалмақта. Райондағы анықланған кем тәмилленген жәрдемге мұқтаж һәм ауыр шараяттағы қожалықлар толық темір дәптерге кіргізілді. Һәм оларға осы күнге шеген қауендерлер тарапынан 298 миллион 679 мың сом мұқдарындағы жәрдем көрсетілді. Сондай-ақ қожалықтардың қитақ жеріндегі имканиятларын есапқа алып, жаңа қитақ жерлерді ашу, һәм өнімдер жерге айландыру, һәм ыстық қаналар құрып беру арқалы шаңырақларға дәрімат табуды үйретуді жолға қойып, 230-дан астам ыстық қаналар құрып берілген болса, солардың бәндлік жамғармасы субсидиясы есабынан 40 дана ыстық қана һәм 8 дана насос һәм қауендерлер есабынан 20 дана ыстық қаналар құрып берілді. Пандемия себебі жұмыс орнын жойтқан 66 шаңырақ анықталып, олардың бәндлігі тәмилленді. Районымыздан тізімнен өткен һәм пандемия себебі өз жұмысын тоқтатқан ямаса қызметлер һәм реализациядан болған түсімі 50%-тен кемейіп кеткен 6 іспілерменнен алынатын 92 миллион 500 мың сом мұғдарында пайда салығы, сондай-ақ және 3 іспілерменнен алынатын мүлік һәм жер салығы су ресурсларынан пайдаланғанлығы үшін төленетін салықлар 2020 жылдың 1-ші июн санесінен бастап 12%-тен 1%-ке кемейтілді. Құрметті президентіміздің 2020 жыл 1-ші майдағы коронавирус пандемиясы
дәуірінде азық-ауқат қауіпсіздігін тәміллеу, бар болған ресурслардан мақсатқа муафық пайдалану, ауыл қожалығын мемлекет тарапынан қолдап қуатлаудың қосымша іс-шаралары хақындағы қарары тикарында Бозатау районы Құсқанатау ауылдары жиыны аймағында пайдаланудан шыққан 400 гектар жер майданлары қайта егіске кіргізілмекте. Пайдалануға қайта кіргізіліп отырған 400 гектар егістік жерлерде дәнді һәм азық-ауқат өнімдерін жетістіру мақсатында Еркіндария каналына 4 дана насос агрегаты орнатылып, электр линиясы менен тәмінленді. Сондай-ақ Бозатау районы ирригация бөлімі балансындағы Еркіндария қожалықтар ара каналының 4,5 км аралығында тазалау жұмыстары алып барылып, ішкі суғару жапларының 33,1 км тазалау жұмыстары қамтып алынды. Бүгінгі күнде районымызда 4353 адам жұмыспенен тәмінленген болып, бір қатар ләжлер әмелге асырылды. Құсқанатау апыжы аймағында хасылы берекетлі істеп шығару кооперациясы жолға қойылған болып, 50 жастың бәндлігі тәмінленді. Кооперация бүгінгі күнде 50 гектар жер майданда дәнлі егінлерді жетістіруменен шұғылданбақта. Бүгінгі күнде алдымызда тұрған басты вазипалардың бірі бұл жақында сөйтілместілген районымызды әр тарапілеме аравожландыру, район тұрғынларын тұрақлы жұмыспенен тәмейлеу, әм олардың дәраматларын арттыру. Сондай-ақ районның әр бір ымканиятларын үйреніп шығып, ақылға орас пайдалану болып есапылынады.